Мен Зарина сияқты киініп алыпсың ғой. Қалай дейді? Ой, ой, қайдан білейін, өзімнің киімім. Өзімнің стилім. Кім тілеп, давай. Мына Заринаның басы ғой, мойнынан да ше. Зарина басы емес. Сондай мода өзі. Бәрі киеді ғой оны. Сразу Зарина есіме түсіп кетті ғой маған көріп. Қатып ғой, иә? Таппайсың қайдан ғой, иә? Жақсы. Інім, қалайсың? Жақсымын. Жүр, не көріп жатсың, көрейік. Оппа! Не болып жатыр екен? Сол Заринаның шайқасы болып жатыр. Кіммен кім шайқасып отыр? Қалай көресің? Сенің ойыңша. Сенің ойыңша қандай обстановка? Сауда өтпеді, кім еді? Аха, сосын мына бұрынғысын көріп жатсың ба сен? Ха, 5 күн бұрынғысын көріп. Бүгінгісін көрсең, бүгін ағаң Шықты ма? Өлең айтты бүгін. Шықты ма? Бүгін ағаң кішкене бір бүйтіп ауырып тұрса да өлең айтты ғой. Үйде жалғызсың ба не сен? Иә.